Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, отырар телеарнасының тікелей эфирінде халық пен билік бағдарламасы. Студияда әріптесім Жүдден Сайтов және мен Жанерке Құмар. Традиционный вечерний эфир телеканала «Утрар» продолжает программа «Народ и власть». Уважаемые телезрители, с вами, как всегда, моя коллега Жанерке Ахумар, я Шудин Саидов. Здравствуйте. Құрметті көрермен, бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Бізде қонақта жолаушылар көлігі автомобиль жолдар басқармасының қоғамдық көлік бөлімінің басшысы Наурыз Сүгірәлиев келіп отыр. Қош келдіңіз. Как мы анонсировали на наших официальных площадках, уважаемые телезрители, у нас в гостях Наурыз Сүгірәлиев, он же начальник отдела управления, начальник отдела общественного транспорта, управления автомобильных дорог и пассажирского транспорта по городу Шымкент. Мы вас приветствуем. Бізге қояр сұрағыңыз болса, құрметті көрермен, 21-44-50, тікелей байланыс телефон номеріміз, хабарласыңыздар, және де Инстаграмда Open Шымкент парақшасында тікелей шарылымда отырмыз. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып қалдырыңыздар. Сонымен қатар, экранда көрсетілген WhatsApp номеріне қоңырау шалыңыз, немесе хабарлама жолдаңыз. Если у вас есть вопросы касательно работы общественного транспорта, уважаемые телезрители, спикер у нас в студии, звоните по номерам, которые вы видите на экранах своих телевизоров. Мы также вещаем на официальном аккаунте open.shymkent. Там можете оставлять свои комментарии 21-44-50. Қоғамдық көлік бөлімінің басшысы, ең алдымен осы қоғамдық көлікке қатысты сұрақтарды қоятын болса, қазіргі кезде жалпы қаламызда қанша қоғамдық көлік бар, олардың қаншауын алда жаңарту ойда бар, жаңа қоғамдық көліктер қанша қосылады осында? Енді өздеріңіз білесіздер, бізде қалада 77 бағыт бар. Ол жерде 10 көлік компаниясы қызмет көрсетеді. Қазір қоғамдық көлікпен қаланы толық қамтылды деп айтамыз. Жаңа қаламыз ауқымды ең үлкен қаланың бірі болып есептелінеді ғой. Енді соның өзінде қоғамдық көлікпен барлық елді мекендер, шағын аудандар мен жаңағы тұрғын алаптар қоғамдық көлікпен қамтылып отыр. Енді өздеріңіз білесіздер, бізде 2019 жылдан бастап жаңалау жұмыстары әкімдіктің қатысуымен жаңағы Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы жаңалау жұмыстары жүргізілген. Соларға 900-ге жуық автобустар алынды. Қазір бізде 5 жылға дейін автобустардың саны 90%-дан асып тұр. Болашақта енді көлік компаниялар жаңағы өзінің кестесіне сәйкес, түзілген келісімшарттарда кестегерлерге сәйкес жаңалау жұмыстарын біртіндеп жүргізеді, асыру жұмыстарын. Осының алдындағы эфирде жалпы жолақысы қымбаттау мүмкін деп айтқан едіңіз. Бұл қашан жүзеге енді басқан? Жолақысының қымбаттау мәселесі бойынша оны тасымалдаушылар көтерген болатын. Ол мәселе жаңағы ол талқылаудан да мынау біздің қоғамдық кеңестен де заңға сәйкес талаптарынан сәйкес барлық неден өтті. Енді болашақта алдағы уақытта көтерілуі мүмкін, енді нелердің сонда шешім қабылданған соң да. Қанша теңге көтерілді? Енді қазір бізде республика бойынша ең төмен бағаның бірі болып тұр ғой, 70 пен сараланған тариф 100 теңге. Енді болашақта жаңағы 90 теңге мен 180 теңге болуы ықтимал. Уважаемые телезрители, пишите, звоните, мы обязательно постараемся на все ваши вопросы ответить. Наурыз Мырза, скажите, пожалуйста, во-первых, сколько у нас сегодня маршрутов по городу и сколько из них социальных? У нас в данное время имеется 7 социально значимых маршрутов. Вообще имеется 7 маршрутов, из них 75 – это социально значимые маршруты, и 2 маршрута, на днях уже они тоже будут социальными, все процедуры согласно закону прошли, все 77 маршрутов у нас будут социально значимыми. А хватает нам автобусов вообще на весь город? В данное время сейчас хватает маршрутов. У нас, я еще раз повторюсь, мы в 2019 году закупали 300 автобусов через СПК, так. В 2020 году 590 автобусов. Эти автобусы сейчас все на маршрутах работают в данное время. И охват полный город, сейчас общественным транспортом охватываем, все микрорайоны полностью охвачены общественным транспортом. Ну а нет ли такого, что, например, в отдаленные районы не хватает автобусов, чтобы запускать? Нет, отдаленные районы у нас, вы знаете, там пассажиропоток очень, в основном это пассажиропоток там маленький. Все у нас отдаленные районы сейчас охвачены, там едет в основном автобусы большой вместимости. У нас есть проблемы в микрорайонах, например, в новых микрорайонах, в Туран, например.
Тұран каждым днем, вы знаете, жителей там больше становится. У нас там три маршрута сейчас в данное время. Но мы планируем к сентябрю на этих маршрутах увеличить количество автобусов. В данное время. К сентябрю маршруты, которые там обслуживают, уже будут не по 12-м, например, 75-й маршрут и 12-й. Мы, я думаю, где-то 15 или 16 автобусов там уже будет к сентябрю. А стандарт это какой на один маршрут? Нет. Сколько такого автобус? Стандарта. Нету, да? Нету такого вот стандарта. К примеру, чтобы сегодня доехать, ну, допустим, на рынок в Сайрам, сколько-то туда идет маршрутов? Вообще Сайрам едет у нас 4 маршрута. Там есть маршруты, которые проезжают микрорайоны там Шапрашты, Утемыс, маршрут, который едет 130, это 148 маршрут. И есть 139, который едет в сторону микрорайон Тассай, туда едет. И есть маршруты, там 206 маршрут есть, 71 маршрут есть. У них интервалы разные, от 12 минут, есть маршруты, которые 20 минут интервал составляют. Но в основном маршруты там задействованы автобусы средней и большой вместимости. Понятно. Енді кондукторсыз жүйеге көшкелде біраз уақыт болды. Алдында адамдардың онша жақсы үйрене алмай жатқандығын дегенмен де табыс көзі артқандығын айтқан едіңіз. Қазір жағдай қалай? Бақылау тұрақты жүргізіліп тұр ма? Енді қазір бақылау тұрақты жүргізіліп жатыр ма? Төлем операторы арқылы тексерушілер жүріп жатыр. Мынау полиция департаментінің қызметкерлерімен бірге күнделікті рейдтік іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Бұл жерде енді жаңағы өзіміз айтып кеттік қой, осы кондукторларды алған соң біршама жаңа транзакцияның саны көбейді. Ол сол былтырғы осы уақытпен салыстырған кезде 25-30%-ға көбейгенін байқалады. Енді мынау бақылау жұмыстары тұрақты жүргізілуде. Ол мынау төлем компаниясының арнайы қызметі бар. Полициялармен бірге рейдтік шаралар жүргізіледі. Сол рейдтік шаралар бойынша жаңағы жол ақысын төлемеген жолаушыларға жаңағы кодекске сәйкес, Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексіне сәйкес айыппұлдар салыну жұмыстары тұрақты жүргізілді. Ал автобус жүргізушілерінің айлығы көтерілді ма? Иә, ол автобус жүргізушілерінің айлығын көлік компаниялары өздері көтерген болатын. Сол наурыз айынан бастап қазір біршама көтеріліп жұмыс атқаруда. Уважаемые телезрители, я напоминаю, что сегодня наш эфир посвящен работе общественного транспорта в городе Шымкент. Если есть вопросы, пишите, звоните, мы на них постараемся ответить. Теперь, скажите, пожалуйста, сколько компаний обслуживает наш город? У нас в данное время обслуживает 10 компаний. Когда-то, вы знаете, да, время было, у нас где-то 36 компаний было обслуживать. Из них сейчас в данное время 10 компаний, есть 4 компании, большие компании, где у некоторых, самая большая это компания Шымкентбас, где-то 540 автобусов у них есть. После если это Туркестанская транспортная компания, где-то 300 автобусов у них есть. Остальные компании, есть компании, которые обслуживают по два, по одному маршруту. Да, и сегодня один из таких важных вопросов. На улице жара аномальная на самом деле, и многие жалуются, социальная рознь такая, да, заходят в автобус, там кондиционер, это проблема уже несколько лет. Да. Неужели нельзя как-то найти золотую середину, настроить там, я не знаю? Вы знаете, у нас это очень актуальная проблема данная, с наступлением этой жары, как у нас в основном, у нас жалобы идут на водителей, в основном у нас есть... Ай-Кумек, 109, куда обращается. В основном сейчас обращаются, что не включают кондиционеры. И есть обращение, когда требуют, чтобы выключили кондиционеров. Буквально позавчера, по-моему, такой случай был, когда один пассажир сел и потребовал, чтобы выключить кондиционер. На второй остановке уже другая женщина села, она уже требует, чтобы включили кондиционер. А вот середину как-то...
Там же кондиционер, он все равно он будет охлаждать. Не, ну тише, больше, вот так. Ну, они ставят же все равно. Все равно. Ну, мы вернемся к этому, у нас телефонный звонок, слушаем вас. Салемет тебе. Салемет. Здравствуйте. Здравствуйте, говорите. Мне бы хотелось задать вопрос. Задавайте, вы в прямом эфире. Да, я в прямом эфире. Вот жилой массив Сайра, улица Абдулабад. Почему у нас общественного транспорта нет? Бұл кісі енді білмесе керек, Абдулабадта 206 деген бағыт жүреді. Ол жаңағы Абдулабадта осы 2 жылдың көлемі болып жатыр, сол 206 деген бағыт тұрақты қызмет көрсетеді. Ол шағын автобус бағыты болып есептелінеді, сөйтіп тұрақты қызмет көрсетеді. Телефонный звонок у нас. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Уберите громкость телевизора, пожалуйста. Так, идем дальше. По поводу кондиционера. Кондиционер это... То есть, как они делают, то есть, есть там золотая середина, да? Да. Есть... Не, автобус, вы знаете, да, когда останавливается на остановке, они, когда открывают дверь, она сразу, уже охлаждение все выходит наружу. А у нас расстояние между остановками 500-800 метров. Тогда она уже охлаждает. И в некоторых случаях вынуждены отключить, когда требуют пассажиры. А в некоторых случаях они включают. Понятно. Енді жолдарға қатысты көп сұрақ келіп жатыр. Қазіргі кезде жол айрық жұмысы. Қашан аяқталатындығы туралы. Енді жол айрық Бәйдібек би жаңағы Арғынбек көшесінің қиылысындағысын айтып тұрсыздар ғой. Ол енді бәріне кезінде айтылған, осы жылдың аяғына шейін толық аяқталады деп айтылған болатын. Бұл жерде көрермендердің сұрағы, қазір кептелістің көбейгенін бір шетін алдында ашылған еді ғой. Тағы да ашуға мүмкіндік бар ма деп сұрады. Енді кезең-кезеңмен ашу жұмыстары көріп отыр ғой. Мәселен, қазір мынау Байтұрсын бағытынан келіп, Бәйдібек би бағытына шығып кетуге мүмкіндік жаңа оң жақ өткел ашылды. Мына Изюми дүкенінің алдынан шығуға мүмкіндік бар ғой. Енді сол кезең-кезеңмен мысалы Бәйдібек би көшесінен Арынбек көшесіне түсіп кету оң жақ өткелді ашу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Кезең-кезеңмен жаңағы осы жұмыстар атқарылатын болады. Енді қиындықтар болып жатыр, бірақ енді осы құрылысы толық аяқталса, мен ойлаймын, кептелістің көп мүмкіндігі кептелісті болдырмауға мүмкіндік болады деп есептеймін. Так, у нас есть телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Кеш жарық. Қайырлы кеш. Мен мынау бауырыма сұрақ қойдым. Осында автобус мәселесі болып отыр ғой. Менің есімім Жетпісбай. Тұран ауданының Шүлхан әділ билер қоғамдық бірлесінің Тұран ауданының бейім. Айналайын, мен мынау Қазығұрт бөлтек ауданында тұрамын. Мынау 34-ші автобус. Кейде бір сағат, кейде 20 минут, кейде 30 минут күтіп қаламыз. Ал сонан кейінгі адамда жұмысқа баратын уақытта, кешке қайтатын уақытта. Мен шәкірлерден сұрадым. Мен шәкірлерді келе алмаймын, шәкірлерден сұрадым. Мен сендер неғарсыз кешігіп жатсыңдар деп, біздің базадан зарплата жоқ дейді. Бізді толық күнсіз зарплата істейді. Ей себептен сондай қиын апта барып болып тұрып, мен сол апта барып өзіне қазір зарплата жасай алмаймын. Мен түсіндім сұрақты. Сол мәселені шешіп, әне майланайын. Мен түсіндім сұрақты. Енді бұл мәселені айтып кетейік, енді 34-ші бағыт жалпы жаңағы Қазығұрт шағын ауданында қызмет көрсететін бағыттың бірі болып есептелінеді. Кезінде Бексервис деген компания қызмет көрсеткен болатын. Өте қызметі төмен болған үшін келісімшартын кезінде бұзғанбыз. Сол бойынша басқа тасымалдаушыға ұсынғанбыз. Одан кейін өрге жаңа автобустар қойғанбыз. Былтырғы 22-ші жылы атқарылған жұмыстар. Енді мен бұл кісімен де келісемін, жаңағы заправка мәселесіне келетін болсақ, иә, біздің қалада екі ғана заправка бар. Ол жаңағы
түсіндіріп айтатын болсақ, енді мынау тұрғындарға, жолаушыларға ол кәдімгі мынау пропан құятын заправка емес, ол кәдімгі біздің табиғи газды сығымдап метан газын айландыратын заправка станциялар. Оған арнайы құрылғы керек, сол сияқты бұны қазір үшінші сол қызмет көрсетіп жатқан компанияның өзі сол үшінші заправканың құрылысын жүргізуде. Ол осы күз айларында, осы қыркүйек немесе қазан айларында толық бітеді деп жоспарлап отырмыз. Сол неған кезде, іске асқан кезде үшінші жаңа заправканың 34-тінде арасында жаңағы көліктер кетіп атқан мәселесі толық шешіледі. Ол тек қана 34 емес, осы шын басы қызмет көрсететін 1-2 маршруттарда жаңағы түскі мезгілде, түскі жаңағы неге шығатын кезде, сол кезде барып заправка жасауға амалы жоқтан сонда жасалып атқан несі бар. Бірақ ол мынау 42 айында толық шешіледі деп жоспарлап отырмыз. Түсінікті. Тағы да сұрақ келген екен, сәлеметсіз бе, номер 1-ші бағыт неге 60%-тан жүріп жатқан жоқ? 60%-тан Гагаринге верхняға жаңа бағыт керек еді. 60%-та жаңа аялдамалар жоқ, номер 18-ші бағытын автобустары ескі депті. Енді 18-ші бағытты да сөрді тұрақты жүріп атқан бағыттың бірі болып есептелінеді. Өрде де жаңағы сиымдылығы үлкен автобустар жүріп жатыр. Мынау бірінші бағыт кейін ашылған бағыт болып есептелінеді. Кезінде бірінші жүргізген кезде тасымалдаушы жүргізе алмай тоқтап қалған болатын. Қазір оның сызбасын біраз оңтайландырып, қазір қызмет көрсетуде. Оны айту керекпіз, ол да әлеуметтік мәні бар бағытқа енбеген, енді алдын ала қызмет көрсетіп жатқан, апкаточный дейміз ғой, сондай көрсетіп жатқан бағыт деп есептелінеді. Ал мынау 18-ші бағытқа келетін болсақ, енді өрде жаңағы 17-16 жылғы жылғы автобустар қызмет көрсетеді. Тасымалдаушы да өзінің кестесі бар, жаңағы кестеге сәйкес жаңалау жұмыстарын біртіндеп атқаратын болады. Сол кезде ауыстырамыз. Мәселе телефонный звонок. Сәлеметсіз. Тағы жалғастырғыңыз келеді ме? Өрде жаңа 60% көшесінде, одан басқа 68-ші бағыт жүреді біздің. Өрде сиымдылығы үлкен автобустар жүреді. Ответ, который он дал насчет улицы Абдул-Абад, неверный. Все условия для городского транспорта сделаны, остановки Кармашки, но автобуса нет 2 года. Поставили маршрутку 206, но сесть на нее невозможно. Я согласен, айтып атырмын. Он алдында біз басқа маршруттар жүргізіп көргеміз өрде. Өрде жолаушылар ағынына сәйкес, олар жаңағы Абдул-Абад көшесіндегі негізгі жолаушылар ағыны Сайрам шағын ауданына бар. Сол себепті тұрғындардың да өтініштерін ескеріп, сол Сайрам мен Абдул-Абадтың арасында бағыт ұйымдастырылған. Алтыспаевқа жаңа бағыт қосыла ма депті? Қазір жоқ, жоспарланып жатқан жоқ. Біз не бойынша 60% көшесі болған кезде мынау 60%-ты қиып өтетін бір бағытты осы неде жүргіземіз деп жоспарлағанбыз. Ол енді қазір конкурс ұйымдастырып көреміз. Соған егер тасымалдаушылар болып жатса, ұйымдастырылатын болады. Бірақ ол 60%-тың өзімен жүрмесе де мынау қасындағы көшелермен қиып өтетін сол шағын ауданды қамтитын бағыттар бір болады. Вопрос: почему водители требуют пассажиров выходить с передней двери и намеренно не открывают задние, деда? Мы с такими водителями сейчас транспортной компании все ведем работы, чтобы они высаживали и садились пассажиры с передней двери и высаживали второй, средней двери. К сожалению, есть водители, которые производят посадку с передней и высадку тоже с передней. С этими водителями транспортные компании наказывают этих водителей, которые делают такую посадку и высадку пассажиров. Ну, а скажите, пожалуйста, вот с того момента, как пошла вот эта вот система оплаты и как убрали кондукторов, больше денег стало? Да, я же отметил, транзакция стала, например, с прошлым годом, если сравнить, транзакции стало на 25-30% больше. Больше, да? У нас телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Салеметсізбе. Здравствуйте еще раз. Вопрос конкретный, пожалуйста. Здравствуйте. Конкретно не конкретно.
ведет телесъемку. Почему вас совершенно ведущего не видно? Я вам говорю, не видно. Где не видно? Кого не видно? Скажите, пожалуйста, до какого времени работают автобусы? Скажите нам, пожалуйста. У нас общественный транспорт вообще работает до 9 часов. До какого времени? До 9 часов, 21:00. Почему тебя в угол спрятали и не видно? Меня? Да. Никто меня не спрятал, нормально, комфортно сижу. Совершенно вас не видно на экране. Нет, нормально сижу. Только голос ваш. А мне кажется, вы и видеть не хотите меня. Телевизорная проблема. Спасибо. Ну, у нас общественный транспорт, вы знаете, работает до 21:00, 9 вечера. Они, согласно утвержденных графиков, разные маршруты. Например, один маршрут уже будет заканчивает уже 8:30, второй автобус уже заканчивает, например, 8:40. Так они, согласно графику, и заканчивают. Но последние автобусы уже 9 часов. Есть у нас 4 маршрута, которые работают до 10. Это центральные маршруты. Это 27, 74, 35 и 84. Эти 4 маршрута работают до 10:00. Сәлеметсізбе, 171 дача бағытына дұрыс көңіл бөліңізші депті. Бір сағат немесе бір жарым сағат күтіп жүріміз дейді. Енді 171, мүмкін 171А деген екі бағытымыз бар. Ол бағыттарға осы жақында кестелердің саны, автобустардың санын көбейткен боламыз. Болатынбыз. Бұрындары 5 автобус қызмет көрсеткен болса, енді екі жақында 8-8 автобустан қызмет көрсетеді. Иә, өкінішке орай, бүгінде сондай жағдайлар болды. Жаңағы бұзылу, автобустардың бұзылу фактілері орын алды. Соның есесінен жаңағы 171-ші бағытта кешігу нелері бүгінгі алатын болсақ, түскі мезгілде екі автобус бұзылған, соның арасында жаңағы не болғанда, интервалы, жаңағы қозғалыс шиелігі алшақтап кеткен, көбейіп кеткен, соның арқасында шағымдар да болды. Біз көлік компаниясына бұл бойынша ескерту жасадық, одан кейін жаңағы автобустардың жиілігін, тұрақтылығын қамтамасыз етуі туралы талап қойылды. Скажите, пожалуйста, можно увеличить количество автобусов на 70-м маршруте или хотя бы пустить большие автобусы? Очень много народу живет на Кайнар-Булаке, говорят. На Кайнар-Булаке, вы знаете, у нас в данное время обслуживают 3 маршрута. Это 149-й, 70-й и 2-й автобус. Насчет автобусов большой вместимости, к сожалению, это Кайнар-Булак, бывший дачный массив. Большие автобусы по центральным улицам, к сожалению, не вмещаются туда. Это очень... С габариты, да? Да, да. Это не подходит по безопасности движения. А насчет увеличения графиков, мы планируем увеличить количество 70-го автобуса. Дополнительно хотим к сентябрю дополнительно 2 автобуса пустить по этому маршруту. Маршруты 10 и 54 после 20:00 пропадают в микрорайон Нуртас. Это, я же сказал... Автобусы работают до 9:00. Например, один автобус заканчивает в 8:30, да? Второй автобус в 8:40. И Нуртас – это один из конечных, считается конечным. И после, например, он уже в 8:30 проехал, в 8:40, например, второй проехал. А те, которые оттуда начинают, то они уже с 8 уже проезжают. И, конечно, так получается, что как будто нету автобуса. Мы еще раз проверим работу этих двух, 54-го и 10-го автобуса. Угу. Дополнительно проверим в вечернее время. Төлем қашан қазақша сөйлейді деп. Төлем қашан қазақша сөйлейді мәселесі бойынша қазір төлем компаниясына ескертіп жасалған. Одан кейін енді қазір тіпті ол сөйлемейді десек болады. Енді дыбыс шығатын болады. Жаңағы белгі, иә? Белгі. Төленген, төлемеген сияқты екі түрлі дыбыс шығады. Төленген кезде бір жағымды дыбыс шықса, төленбесе сәл енді басқаша дыбыс шығатын болады. Бұл қашаннан басталады? Ол қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірқатар бағыттарда осы жұмыстарды атқарып қойды. Так, кто отвечает за габариты остановок, в которых пассажиры не стоят в них, а пытаются найти тенек за пределами крошечных
остановок нового дизайна, дизайнера. И 102 маршрут, много пассажиров, невозможно ездить в летнее время, он едет с открытой пассажирской дверью. Ну, 102 маршрут, там обслуживают микроавтобусами, в основном микроавтобусы, где предусмотрено, пассажиры могут стоять. И там кондиционеров не предусмотрено. И насчет остановок, именно какая остановка, давайте мы посмотрим, какие. Ну, здесь он, наверное, имел в виду телезритель, многие остановки, потому что такая проблема на самом деле есть, нам зрители тоже жалуются. Вот, теперь... Аялдаманның несіне келетін болсақ, енді... Аялдаманы дизайны сол бекітіліп, солай қолданғанда, мысалы, мүмкін... Көпсі бірдей емес қой, аялдамалар? Соңғы қойылып атқан аялдамаларын бәрі дизайндар бірдей қой. Одан кейін сол дизайндар қазір өте әдемі аялдамалар қой. Мен өзіме жаңа кейін қазір қойылып атқан жаңа шыныдан жасалған аялдамалар өте әдемі қой негізі. Вот, например, остановка новинка, аялдама, там старая, большая такая, старая, советская. Там человек 50 помещается. А остановка «Крытый рынок» новая, там человек, ну, 10 помещается. Енді аялдама деген, сынық түсіну атыр қой, енді аялдама деген, жалпы, ол ұзақ тұратын жер не емес қой, мүмкіндігінше, жаңағы қоғамдық көлікке мініп кетіп не қылатынды. Енді көп жағдайда бұрынғы қойылған аялдамалар, мәселен, олда өте көп сынға ұшыраған, мысалы, жаңа сіз айтып атқан аялдамалар ғой, көп үлкен аялдама. Оны да өте көп сынға ұшыраған аялдамалар ғой. Сол дизайнды кім қылды, бұлданау 70-80 жылғы модель, бұны не қып қойды деп өте көп көп сын болған тон. Енді мына қазіргі қойылып атқан әдемі, жаңағы қолайлы аялдамаларды есептейміз біз. Ол да жаңағы несін, ол енді аялдама тұрақтап, ну, көп тұратын жер емес қой, ол мүмкіндігінше кетіп отырса. Хорошо. И один из самых главных, так, что там говорит, өтірік интервью, Дима. Ну, уважаемые телезрители, если вы не хотите, вы можете переключиться, выбор всегда есть. Итак, дальше идем. Скажите, пожалуйста, о безопасности. Все мы знаем, какая трагедия произошла в Шымкенте. Кто контролирует сейчас? Усилили? Да-да, в первую очередь безопасность, обеспечивает безопасность транспортной компании. Транспортные компании, они обязались обслуживать эти маршруты. И есть свои обязательства, которые они должны выполнять. Они, у них есть медики, механики, они должны проверять автобусы перед выходом на линию. И после завершения работы тоже они должны все проверять. Соответственно, должны мыть автобусы. И проверяют? Да, да, проверяют. А есть ли те, кто их проверяет? Да, да. В данное время где-то месяц, как районная прокуратура со всеми учреждениями в данное время все транспортные компании проверяют на счет безопасности. А много ли нарушений выявлено? Пока у них еще, пока нам или транспортным компаниям еще итогов не дали, но они проверки еще ведутся. Угу. И давайте еще раз озвучим. Скажите, пожалуйста, сегодня цена 70 тенге за проезд при использовании QR-приложений. При электронной оплате у нас 70 тенге, а при наличии 100 тенге. Это так. Дифференцированный тариф. Дети? Дети до 15 лет это 50%, это 35 тенге. Должны быть, соответственно, карты. До 7 лет бесплатно, а выше остальные по 70 тенге. А если ребенку 10 лет, и он без карты зашел, сколько он платит? Он должен заплатить 70 тенге. 70 тенге? Да, да. Почему? Если он наличными будет платить, он должен заплатить 100 тенге. Потому что именные карты готовятся, именные карты для этого и сделаны. Он должен, школьник должен носить именные свои карты, которые им дают возможность оплатить 50%. А если у него нет, он должен платить 70 тенге или наличными будет 100 тенге должен платить. В связи с этим всем школьникам, если они дадут заявку, готовятся именные карты. Итак, у нас есть телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Салим Эцве. Да, говорите. До каких пор будут вот
постоянно в осенние автобуса с людьми разговаривать. Это не мы отключали. Угу. Ну, нарушение среди водителей ДТП. Есть у нас, знаете, да, полиция проводит рейдовые мероприятия по нарушениям. И есть у нас специальные камеры, которые все, в основном проводят мероприятия. Это полиция у нас, дорожная полиция по наблюдениям их. Жақсы. Енді қоғамдық көлік жүргізушілері белгілі бір уақытта арнайы тест тапсырып тұрады дегеніңіз білсе, ол жағдайлар қазір орындалып жатыр ма? Иә, көлік компаниялары өзінің талаптары бар. Жаңағы мәселен, жаңа айттық қой, кезектен тыс аттестация өткізді компаниялар. Енді одан бөлек мынау қазір айтып отыр ғой, жол ережесін бұзу фактілері болады, жаңағы шағымдар болады. Солған кезде жүргізушілерге арнайы сол өзі көлік компанияның ішіндегі арнайы қауіпсіздік қызметі соларға арнайы тесттен, әйтпесе жаңағы неден өткізіп жатады. Ол тұрақты жүргізіліп жатқан жұмыс. Бізде айтып отыр қой, 1,5 мыңдай жүргізуші бар. Оның барлығы жаңағы жол ережесін толық сақтайды деп айта алмаймыз ғой. Арасында жаңағы жол ережесін ұмытып қалған жүргізушілер болуы мүмкін. Әйтпесе жаңағы бағынбайтын жүргізушілер болуы мүмкін. Мына әлеуметтік желіден де көп деген шағымдар түседі. Мынау 109 ай көмекке де көп деген шағымдар түседі. Сол мәселелер бойынша көлік компанияларына жолданады. Көлік компаниялары өз тарапынан жаңағы шара көреді, жаңағы оқыту процестерін өткізеді деген сияқты сол жұмыстарды тұрақты атқарады. Ай көмекке қоғамдық көліктің тазалығы бойынша да көп шағым түседі. Енді қоғамдық көліктің тазалығы бойынша заңға сәйкес көлік компаниясы тазалықты қамтамасыз ету керек. Олар кешке барғанда көлікті жуып, линияға жаңадан таза көлікті шығарады. Одан кейін жаңағы ластануына қарай соны жаңағы арасында үзілістерде тазалау жұмыстарын атқару керек. Оны жүргізуші атқаруы тиіс. Енді біздің қаламыз өте үлкен қала деп айттық қой. Бізде мынау жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан көшелер бар. Мынау көп жерлерде жаңағы коммуникация өткізіп жатқан көшелер бар. Мәселен, сол көшелермен жүрген көлік бір рет өтеді, екінші рет өткен кезде шаң толып қалуы мүмкін. Мүмкін көп жағдайда бізде шағымданып жатады. Мынау көлікті жумаған деген сияқты. Біз мысалы мынау 61-ші бағыт бойынша сондай фактілер болды. Жуылмаған, ішінің бәрі лас деп сөйтіп барып көрсек, шынымен анау соңғы аялдама жағын жаңағы коммуникация өткізгенде бәрін қазып тастаған. Шөрден келген халықты жаңағы көктемнің кезінде лай болып келеді де, ішінің салонның бәрі іші лай болады екен. Ол жуып қойып екінші рет қайтып келген кезде тағы да сондай, да жолаушылардың бәрі сондай. Енді барлығы жумайды деп айту дұрыс емес деп ойлаймын. Ол барлық компания жууды ұйымдастырған барлық компанияларда жаңағы өзінің жуу алаңдары бар, мойкалары бар, да, мойка дейміз ғой. Уважаемые телезрители, если у вас есть вопросы касательно работы общественного транспорта, звоните, пишите. Времени у нас осталось не так много. Мы обязательно адресуем вопросы нашему спикеру. Итак, давайте перейдем на вопросы, которые прислали на официальный наш WhatsApp. Без карты зашли с ребенком, попросили оплатить 100 тенге и за ребенка тоже, говорит. Правильно ли это или нет? Можно оплачивать? Да, я же сказал, до 7 лет бесплатно. Если у ребенка... Тоже с картой, да? В смысле, тоже платить? Если нет специальной карты, он может оплатить общей картой по 70. Если нет карты, он должен оплатить 100 тенге. Когда бардак на дорогах города с неопытными водителями на общественном транспорте закончится, независимо от привлечения к административной ответственности, водители продолжают грубо нарушать ПДД. Ну, водители, которые получили категорию D, считаются профессиональными водителями. Mm-hmm. И водитель получает категорию D после того, как ему исполнится 25 лет. Он до этого должен водить микроавтобус D1. Mm-hmm. По D1 должны микроавтобусы водить. А многих уволили вообще? Да, факты есть, когда нарушают. Есть, когда административные штрафы налагают полиция, где они нарушают правила. И факты, компания, которая нанимала водителя, они расторгают в основном договор с этим Спасибо. Водителем. Кешер, 122-й бағыттағы автобусты жұлдызға дейін созуға бола ма екен?
Енді 122-ші бағыт өзі мынау Қарабастауға барып қызмет көрсету, екінші оның үш бағыты мынау 6-шы поликлиникаға шейін барады, 7-ші поликлиникаға шейін жүреді. Енді ол неде бізде ол жұлдызда 142 мен 142 ар жетінен келетін бағыт бар, одан бөлек 191-ші бағыт жүріп жатыр. Қазір біз 191-ші бағытты осы қыркүйек айына қарай автобустардың санын көбейтуді жоспарлап отырмыз. Одан кейін ол 122-ші бағыт сыйымдылығы үлкен автобус болып есептелінеді. Анау жаңағы жұлдыз шағын ауданында кейбір нелерде жаңағы қауіпсіздік талаптарына сәйкес келмейтін көшелер бар да, солармен жүреді. Түсінікті. 19-ші маршрут екеу немесе үшеу жүреді деп. Келсем, енді жаңағы айттық қой, әлеуметтік мәні бар бағыттарға кіргізіп жатқан екі бағыттың бірі осы 19-ші бағыт болып есептелінеді. Осы келе жатқан тамыз айынан бастап санын көбейтуді жоспарлап отырмыз. Сол тамыз айынан бастап 10 немесе 12 автобус қызмет тұрақты қызмет көрсететін болады 19-ші бағыт. Өтініш сіздерден Ордабасы футбол клубы Шымкенттегі ойындарын сағат 21:00-де ойнайтынын білесіздер. Ойын болатын күні қоғамдық көліктің жүру уақытын ұзарта аласыздар ма депті. Жоқ, енді ол мәселе бұрын былтырғы жылдары осы мәселе көтерілген болатын. Арнайы жаңағы футболдан кейін арнайы автобустар қойылған, ұйымдастырылған болатын. Енді ол белгілі бағыттар емес, жаңағы белгілі бір орындарға баратын деп автобустар қойған болатынбыз. Кейбір бағыттарда, мысалы, 7-8 автобусқа шейін ұйымдастырылған болатын. Өкінішке орай көп жолаушы оларды қолданбады, негізі пайдаланбады. Одан кейін ол үрдісті тоқтатты. Жақсы. Спасибо вам большое, что пришли, что пояснили, рассказали. Так, давайте последний телефонный звонок примем и заканчивать будем. Слушаем вас. Здравствуйте. Алло. Да-да. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы меня, ради бога, извините, я вот хочу спросить. Извиняем. При наличии карточки Тулем я не могу проехать бесплатно, не бесплатно, а за 70 тенге на автобусе? Нет, нет. Если вы говорите о том, что если там средств нету, да? Нет, предположим, у меня осталось там две поездки, да? Я ее решила сохранить. А вот просто отдам наличку. Я не понял. У нее осталось две поездки, к примеру, 140 тенге, да, там, но она хочет их сохранить и деньгами заплатить. Нет, деньгами? Нет, там, не пойдет, нельзя. Нет, там четко написано, при наличном любой пассажир 100 тенге должен заплатить. Понятно. Услышали? Нет, не поняла я. Нельзя. Нельзя, нельзя. Нельзя? Нет. Я должна карточкой рассчитывать? Да. Да. Или QR-кодом, карточка или SMS. Жақсы. Рахмет келгеніңізге. Да. Спасибо большое, что пришли к нам в студию, рассказали, ответили на вопросы. Приходите к нам еще. Ваши ответы, они очень важны для наших телезрителей. Рахмет. Қадірменді көрермен, бізбен бірге болғаның үшін рахмет. Біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше. Ну а мы с вами прощаемся, уважаемые телезрители. Завтра в прямом эфире программы «Народ и власть» представители прокуратуры ответят на ваши вопросы. Готовьте их. А, я прошу прощения, не прокуратуры, антикора. Ертең бейсем бұғой. Я бейсем бұғой. Жұма деп шатасын. Рахмет, Жанерке. Бізге қонақта ертең антикордан спикер болады. Просто часто прокуроры бывают, Жанерке. Сосын айтып отырмын, да? Бағдарламадан кейін жалғастырамыз. Құрметті көрермен, сау болыңыздар. До свидания.